басты ақпараттық арна өзімсін жалғастырады. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Алматы облысының Іле ауданына қарасты Ақши ауылында үлкендігі бөдененің жұмыртқасындай бұршақ жауды. Салдарынан аталған елді мекендегі біршама үйдің шатыры тесіліп, терезелері сынған. Енді піскен қауын қарбызын саудаға шығарайын деп отырған бағбандарда сан соғып қалды. Баспанамыз бүлініп жатқанда бау-бақшаның жайы қандай күйде екені біз айтпасақ та түсінікте болар. Енді табиғаттың тосын мінез танытуынан келген шығынды кім өтейді? Жергілікті атқарушы органдар тарапынан жедел түрде комиссия құрылып, бұршақтан келген залалды анықтауға кірсет деген үміттеміз, деді Ақши ауылының тұрғындары. Осындай бұршақ жауды ғой, осындай. Это еще средний. Вот. Вот. Балық шаруашылығы комитеті құрылғалы саладағы түйткілдер біртіндеп шешімін таба бастады. Бұрындары балық өсіретін қожалық ашу өте қиын болатын. Қазір оған рұқсат беріліп, мемлекеттік жеңілдіктер қарастырылып жатыр, деді Жетісу өңірінің кәсіпкерлері. Шілденің екінші жексенбісі балықшылар күні. Тілшіміз Ардақ Айбарұлы балық өсірумен айналысатын шаруашылықтардың жай-күйімен танысып қайтқан болатын. Нарынқолдық Мәрлен Тұрсынәлі 10 жылдан бері Есік өзенінің жағасында патша балығы өсірумен айналысып келеді. Ол басқаратын кәсіпорын жылына 200 тонна форель өндіреді. Шаруашылығы 6 мегаполис Алматының іргесінде орналасқандықтан тауарлы балық ішкі нарықтан артылмайды. Болашақта кәсіпорынның қуаттылығын 2 есеге дейін арттырғымыз келеді. Сонда экспортқа шығуымыз әбден мүмкін. Оның үстіне елімізде биыл балық шаруашылығы комитеті құрылып, қожалықтардың дені бұл бағыттағы мемлекеттік қолдауды енді-енді сезіне бастады, дейді кәсіпкер. Қазіргі жағдайда сол су қазайсы жағаларында балық шаруашылығын өсіруге рұқсат беріліп жатыр. Ол жаңағы біздің осы қазіргі деңгейде шешіліп жатқан бірінші сұрағымыз. Екінші сұрақ, балық шаруашылықтарын салуға кеткен шығындарды субсидиялау жасау. Оны қазір да шешіп жатыр. Үкімет қазіргі жағдайда көп көмектесіп жатыр. Сабақ алатын болса 50% қайтарылады. Жұмсалған ақшасының жартысы кәсіпкерлерге қайтып беріледі. Жем бойынша қазір 30% субсидия қарастырылып жатыр жеңілдіктер бойынша. Қосымша да жеңілдіктер мемлекет тарапынан қарастырылуда қазіргі таңда. Балық шаруашылығы комитеті арнайы бағдарлама әзірлеп, Алматы облысында 2021 жылы 3700 тонна тауарлы балық өндіру жоспарын қойды. Алдағы жылы бұл көрсеткіш 6000 тоннаға жетуі тиіс. Балқаш Алакөл облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясындағылар Жетісу жерінде бұл міндеттеменің оңай орындалатынын айтады. Өйткені өңірде балық өсірумен айналысатын 25 шаруашылық бар. Қапшағайдағы Африка жайынын ұстайтын кәсіпорынның өзі жылына 10000 тонна балық өндіре алады. Алайда пандемия мен одан басқа да қаржылық қиындықтарға байланысты мұндағы өнімділік көлемі қазір 200-300 тоннадан аспай отыр. Алынған өнімнің 60% Ресейге экспортталады. Жалпы субсидия керек. Біз әсіресе мына пандемия кезінде қатты қиналдық. Өйткені шығаруға болмайды, кіргізуге болмайды. Балықтар өсті, өнді. Қазір біздің мекемеде 100 тоннадай балық бар. Оның кішкентайы бар, үлкені бар, товарный уже сатылымға шығарылған балықтар бар, бірақ соның бәрін ол күнделікті қаржы талап етеді. Балық қорегінің басым бөлігі Дания мен Польшадан жеткізіледі. Жемнің 30 ал шабақ алуға кететін қаржының 50%-ын мемлекет тарапынан субсидиялау балық өсірушілер үшін үлкен жеңілдік болғалы тұр. Демек алдағы уақытта елімізде тауарлы балық өндірісі барынша дамиды деген үміттеміз, дейді жетісулық кәсіпкерлер. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Ал Қостанай облысында азық-түлік бағасын тұрақтандыруға бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 4 есе көп. Қазынадан бөлінген қаражат тұрақтандыру қорын әлеуметтік маңызы бар тағамдармен толықтырып, қажет болғанда толық интервенция жасауға жұмсалады. Сондай-ақ облыс аумағында жыл басынан бері 147 жәрмеңке ұйымдастырылып, 900 тонна тауар саудаланған. Мамандардың айтуынша, қазір еліміздің оңтүстігінен тасымалданатын көкөністің көлемі артқан. Мысалы, мамыр айында небары 50 тонна картоп әкелінсе, қазір 200 тоннан жоғары. Шілде айының соңына таман жергілікті бау-бақша өнімдері саудаға шығарыла бастайды. Ал тұрақтандыру қорынан алынған арзан азық әлеуметтік дүкендерде төмен бағамен сатылып жатыр. Кешеден бастап ол дүкендерде
ненім картоптың құны 100 теңге, сәбіздің құны 115 теңге сатып жатыр. Сосын өзіміздің ана фермер дүкендер бар. Онда да сондай баға 105-59 теңгеден сатқандар бар. Сонымен бізде орташа алған кезде сол біз 195 картоп келіп жатыр қазір облыс бойынша. Сәбіз 245 келіп отыр қазір. Маңғыстау облысында мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған жағажай ашылды. Мұнда 6 жастан 18 жасқа дейінгі балалар бос уақытын өткізіп теңізге шомылады. Жалпы пандемия жағдайында өңірдегі лагерлер қалай жұмыс істеп жатыр? Әріптесім Айгерім Ашықбаева әңгімелесін. Ауыр дертпен күресіп, балалық шақтың тәтті дәмін сезіне қоймаған балалар. Олар жаңадан ашылған жағажайда өзі қатарластармен бас қосып, уақыттарын көңілді өткізгендеріне қуанышты. Олардың арасында Салтанат Айжанақованың 18 жастағы қызы да бар. Ол мұндай демалыс орнының мүлдем жоқтығын айтады. Балдар бір-біріне еркін ойнайды, теңізге түседі. Бұл жерден және біздің волонтерлар көп, балдар көмектесіп жатыр. Солар сурет салдырады, ойнатады. Бұл жердің сондай жақсылығы бар. Психиатр учетта тұрғандықтан біздің диагноз бойынша біздерге лагер онда жерлерге доступны жоқ. Егер беріп санаторий болып жатырса, біз барар едік. Егер балаға тегін қылып, ата-анаға платный қылса, ондай мүмкіндік болып жатса, біз жібермей баратын едік. Бірақ бізге ондай мүмкіндік жоқ. Сондықтан тек осындай жерлерге келіп демаламыз. Бұндай қол жетімді жағажай ұйымдастырғанына көп-көп рахметімізді айтамыз. Каждый день к нам приезжают по 10 детей. Мұнда күніне 10 оқушы демалады. Жарты ай ішінде өңірдегі 5 ауданнан 200-ден аса бүлдіршін келді. Даун синдромын шалдыққан психикалық ауытқуы бар бүлдіршіндер өз шығармашылықтарын дамытып, ой-өрістен кеңейтуге мүмкіндік алады. Әртүрлі шеберлік сабақтары өтеді. Арбаға таңылған балалар үшін арнайы жабдықтар алынды. Теңіз жағалауындағы лагерден бөлек өңірде мектеп жанынан ашылған 64 демалыс орны жұмыс істеп тұр. Соның бірі Мұнайлыдағы нөмір 4-ші білім ордасы жанынан ашылған лагер 2 маусымда 300 өренді қабылдаған. Мұнда тәрбиешілердің барлығы вакцина салдырған. Эпидахуалға байланысты лагерге бөгде адамдар мен ата-аналардың кіруіне тыйым салынған. Карантин жағдайына байланысты қазіргі таңда демалыс лагерлерінің барлық қызметкерлері толықтай лагер басшысынан бастап қызметкерлеріне дейін тәрбиешілері вакцинация алып, екі компонентінде бірінші және екінші компонентін алып, сонымен қатар вакцинация паспорты барлық осы қызметкерлерімізде бар. Ал оқушыларға, демалушыларға ПЦР тест немесе вакцинация талап етілмейді. Сондай ақ қала сыртындағы Балдаурен лагерде жұмыс істеп тұр. Онда оқушылардан да, тәрбиешілерден де ПЦР тест сұралады дейді білім басқармасындағылар. Айгерім Ашықбаева, Саламат Бекбаев, Хабар 24, Маңғыстау облысы. Қазақстанда коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін салдырғандардың саны 4.319.897-ге жетті. Ал екпенің екі бірдей дозасын алғандар 2.442.378. Қазақстанда өткен тәулікте 3695 адамнан ПТР арқылы расталып коронавирус анықталды. Ең көп дерек Нұр-Сұлтан қаласында тіркеліп отыр. Елордада 914 науқас қауіпті вирус жұқтырған. Алматы қаласында 620, Қарағанды облысында 449, Шымкентте 312, Атырау облысында 256 адам коронавирус жұқтырды. Жалпы ел бойынша ауырғандардың жалпы саны 454825. Қазақстанда өткен тәулікте 1827 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Ресейдің Челябі облысында алапат өрт болып, жүздеген адам басқа жаққа көшуге мәжбүр болды. От 14 мың гектар аумақты жалмап үлгерген. Ондаған ауыл күлге айналған. Өкінішке қарай бір адам көз жұмды. Өрт сөндірушілерге екпені секундына 150 метрге жеткен күшті жел кедергі жасаған, елдің төтенше жағдай министрлігі мұны отты дауыл деп атап отыр. Доңыздар, қояндар мен 40 тауық жанып кетті. Тығылып қалған бір әтеш пен бір тауық тірі қалды. Саяжайымызды көруге келдік. Көшенің аяқ жағы аман, ал мына жер күлге айналған. Ал Сомали астанасы Могадишода жарылыстан 9 адам қайтыс болды деген ақпар тарады. Тағы ондаған тұрғын жарақат алған, қаскөйлер қалалық полиция басшысын өлтірмек болған. Қолдан жасалған жарылғыш затты көлік ішіне орналастырып, Могадишо полициясының бастығы Фархат Каролиге бағыттаған. Каролий зардап шеккен жоқ, есесіне бейбіт халық жапа шекті.
Испанияның Барселона қаласының маңында коронавирус шектеулері кезінде ерекше концерт өтті. Музыкалық кеште 20 пластик шатырлар ішінде 40 адам тамашалады. Бұл Каталония аумағында осындай форматта өткен алғашқы концерт. Өңірде соңғы айларда індеттің беті біраз қайтып, 15 ай бойы жабық тұрған түнгі клубтар ашылған еді. Бірақ маусымның ортасында дельта штамы өршіп, 3 аптадан кейін қайта жабылды. Испания бойынша соңғы 14 күнде әр 100 мың тұрғынға 316 жағдай тіркелді. Әсіресе 20 мен 29 жас аралығындағы тұрғындар көптеп ауыра бастаған. Ал Дубайда әлемдегі ең терең бассейн салынды. Бұл жерге келушілер суда жүзумен қатар түрлі ойын сауық шараларына қатысып көңіл көтере алады. Бассейннің тереңдігі 60 метрді құрайды. Бұл былтыр Польшада ашылып, дүние жүзінде ең терең деп танылып келген суда жүзу нысанына қарағанда 15 метр терең. Дубайдағы жаңа бассейн Гиннестің рекордтар кітабына енгізілді. UFC-де жүрген қазақ спортшысы Жалғас Жұмағұлов өзінің алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Лас-Вегаста өткен сынға түскен ақтөбелік көрен Американың айтулы файтері Джером Риверан бірінші раундта тұншықтырып тастады. Әлемнің үздік лигасында өнер көрсетудің өзі бір мерей, егер қарсыласынан басым түсіп жатса, жетістік екені түсінікті. Бұған дейін екі рет ұтылып қалған Жалғас үшін дәл осы жекпе-жектің маңызы ерекше болғаны анық. Риверага бірден тап беруде сондықтан барлауды қойып барын салып жатқан Жалғас жеңіске жеткен бетте отандастарына сөз арнады. Бірінші кезесуім сәтсіз болды, екіншісі де. Жеңіске жеткім кел, және сол үшін тер төктім, қазір бақыттымын. Елім өнерімді көрді деп ойлаймын, олар да түнімен көзілмеген шығар. Бүгін Европа чемпионатының финалы өтеді. Лондондағы Уэмбли стадионында Италия мен Англия кездеседі. Кімнің мықты екенін дәл тап басып айту қиын. Гарет Саутгейт шәкірттері Англия тарихында тұңғыш рет шешуші матчта өнер көрсетейін деп отыр. Италия 3-1 финалда ойнаса да, құрлық кубогын бір-ақ рет ұстанды. Қарсыластар бұған дейін 13 рет кездескен екен. Сквадра Азура 7 рет жеңіске жетіп, 3 матчта тең түсті. Финалдың Уэмблиде өтетін ескерсек, стадионға келушілердің басым көпшілігі кімді қолдайтынын түсіну қиынға соқпас. Ағылшындар сапында жарақат алған ойыншы жоқ. Саутгейт ең алдымен Стерлинг пен Харри Кейнге сенім артып отыр. Осы екі футболшының ойын өрнегі көп мәселені шешеді. Роберто Мачени командасында тасқамал қорғаушылар Леонардо Бонуччи мен Джордже Кеннелли бар. Бельгия қарсы кездесуінде негізгі қорғаушылардың бірі Спинацола жарақат алып қалды. Лондондағы матч Нұрсұлтан уақыты бойынша түнгі сағат 1-де басталады. Әзірге айтарымыз осы, әр шаңырақта біздің арна осы болсын.